Менің артында Центрлейжа Готта Алан сайысының қатысушылары тұр. Олар номерлердің ойдағыдай шығу үшін барын салып дайындалуда. Сайыс басталмас бұрын қандай сезімді бастан өткеріп тұр екен, өздерінен сұрап білейік. Қандай сезімде тұрсыңдар? Біз өте қорқамыз. Неден қорқасыңдар? Мы волнуемся из-за того, что может быть мы не выиграем, может быть мы выиграем. Ну, мы хотим выиграть. Сәлеметсіздер ме? Қайырлы күн. Қай елден келдіңіздер? Өзбекстаннан. Ташкент шахрыдан. Өзбекстаннан сәлем. Мына мен бір нәрсе көрсетіп бере аласыз ба бізге? Мен көрсетіп беремін қазір. Көп-көп сәттілік тілеймін сіздерге. Еске салса, халықаралық Центрлейжас Гот Талант сайысының екінші маусымы 90 айында басталды. Жобада Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан және Әзербайжан елдердің таланттары бақ сынауда. Биылғы бас жүлде 10 миллион теңге. Осы жылы Центрлейжас Гот Талант сайысының әділ қазылар қатарында Нұрлан Абдуллин, Ситора Фармонова және Серік Акишев бар. Байқаудың алдыңғы кезеңінде блогер Ерболат Жанабылов пен қырғызстандық нон-стоп тобы да төрелік еткен еді. Неліктен әділ қазым алқалар мүшелеріне өзгертулер енгізіліп жатыр? Неліктен Ерболат Жанабылов пен қырғызстандық нон-стоп командасы жартылай финалда төрелік етпейді? Жартылай финалда көптеген өзгерістер бар. Бұл кезеңде төрешілерге ештеңе шешпейді. Біздің мақсатымыз келіп, пікірімізді білдіріп, көрерменді дұрыс дауыс беруге шақыру. Нұрлан Абдуллинге өзіңіз айта кетсеңіз, таңдауды неліктен түсірдіңіздер? Нұрлан Абдуллин біз үшін өте маңызды адам. Жартылай финалда вокалист артистер саны көп болды, ал Нұрлан тамаша эстрада әншісі және продюсер. Сондықтан осы жолы қайтадан Нұрлан Абдуллиннің көмегіне жүгінуге бел будық. Өткен жылы Центрлейжас Гот Талант жобасының жеңімпазын таңдауда жартылай әділ қазылар дауысы есептелген еді. Ал биыл 100% көрермен анықтайтын болады. Қатысушыны кезде қатты сынап жатасыз. Өзіңіз кейде бекер әттең-ай деп қалатын кездеріңіз бола ма? Да. Да. Білесіздер ме, қатысушылар сахнаға шыққанда бізге үмітке толы көздерімен қарап тұрады. Олар өздерін бәрінен күшті, мықты санайды. Негізі біз өзіміздің қателіктерімізді біреу айтпағанға дейін көрмейміз ғой. Қатысушылардың дайындығы туралы кемшіліктерін айта бастасақ, жоқ деп оларды таңдамасақ бізге ренжиді. Кешіріңдерші мені. Алдыңғы маусымда сізді көрермендер YouTube-та болсын қатты сынап жатты. Оған сіздің көзқарасыңыз қандай болды? Были моменты, когда... Мен қатты пікір айтпасам, ол шындық. Көзбе-көз қателіктерін бетіне айтуды дұрыс деп есептеймін. Әрине, осы үшін мені ғаламторда талай адам сөгіп жатты. Дегенмен, хейт жазғандарға ренжімеймін, бірақ жылаған да кездерім болды. Центрлейжас Гот Талант жобасына биыл 5000-нан астам үміткер қатысуға онлайн өтінім берген. Конкурстың қатысушылары қарапайым халық. Олар әртүрлі мамандық иелері. Тіпті көрсететін номерлері де бір-біріне ұқсамайды. Бірі өлең айтса, екіншісі билейді, үшіншісі фокус көрсетеді. Гот Талантқа қатысқан өзбекстандық Абдурахман Абдухамидовтың көріністі есте қалған еді. Мистер Бинді көрсеткен кішкентай бала. Есіңізде ме? Менің фаворитім сол. Сіздікі кім? Мен негізі анау айтады ғой, не создай себе кумира деген сияқты. Әрине біреулерге иә жаңағы жүрегің жылиды, бірақ осы менің фаворитім деген сияқты ол. Оны көрермен шешеді. Мен бұл жолы тек қана жаңағы төреші болып әйтеуір ақылымды айтуым керек. Қазір түсірілім жұмыстары басталайын деп жатыр. Менің артымда тұрған сахнада 5 мемлекеттен келген таланттар өнер көрсететін болады. Бұл сәт олардың бағын жағатын уақыт. Сондықтан олар жұлдыз атану үшін барын салады. Қараңызшы, қызық болып жатыр. Сіздердің ойларыңыздан шықты ма? Иә, шықты. Ойымыздан шықты номеріміз. Жарақатқа қарамастан біз оны қазылар алқасыларына білдіртпей, көрермендерге білдіртпей істеп шықтық. Қалай жарақаттап алдыңыз, қалай шыдадыңыз, сол жағын айтып берсеңіз? Кеше дайындық үстінде, не дейді, фуст дейді ғой, фусттан жасап. Сальто артқа секіріп содан. Аяғым жұмсақ бұл жерге тікіріп кетті ғой деймін, содан тұра алмай қалған.
не жаймыз бар. Бұл не деген құдырет, я қарап тұрсан, сахнаға деген құлшыныз, женіске деген құлшыныз. Сахнаны сыйлайтын әртістердің бәрі сондай болады деп ойлаймын. Халыққа сен не болсаң да көрсетпеуің керексің, өнеріңді көрсетіп шығуың керексің. Енді барлығының дұрыс болғанына біз қуаныштымыз. Рахмет. Сіздерге де рахмет, сәттілік. Рахмет. Көрерменнің естеріне сала кетсем, байқаудың гранд-финалы тікелей эфирде өткізілетін болады. Сіздердің дауыстарыңыз жеңімпазды анықтай алады.